Быйыл Германиядағы босқындардың 55 мыңы өз еркімен туған жеріне оралды. Бұл туралы Германия босқындар ісі жөніндегі федералды басқармасына сілтеме жасаған жергілікті арналар хабарлайды. Мәліметтерге қарағанда отанына өз еркімен оралғандардың басым бөлігі Батыс Балқан елінен келіп, босқын мәртебесін ала алмағандар. Сонымен қатар елден мәжбүрлі түрде 25 мың адам шығарылған. Олар бұдан кейін неміс еліне қайта кіру мүмкіндігінен айырылады. Айта кетейік, өз еркімен еліне қайтқандардың 15 мыңы Албания азаматы, 5 мыңы Сербия, Ирак және Косово елдерінің тумасы. Мамандардың айтуынша, босқындардың еліне көптеп қайтуына Германия үкіметінің мигранттардың жәрдемақы мен еліне қайтатын жол ақысын өтеуі себеп болған. Ал билік осы мақсатқа алдағы 3 жыл ішінде 150 миллион евро жұмсамақ.